жалпы әлеуметтік көмек негізінен мұқтаж азаматтарға берілу керек деген қағидатты ұстап отыр президент, ол өте дұрыс деп ойлаймыз. Сондықтан әрбір келген азаматтың ешқандай жаңағы бүгінгі таңдағы әлеуметтік заңнамаларда қарастырылған ешқандай әлеуметтік көмектер саны кемемейді, бірақ берген кезде сол мұқтаж азаматтарға берілу мәселесін дұрыс қарастырып жүрміз, яғни әлеуметтік теңдікті қалыптастыру мәселесін қарастырып отыр. Сондықтан біз негізінен келген азаматтар мұқтаж ба, мұқтаж емес пе, соған көбірек көңіл аударатын боламыз, соның механизмін жетілдіретін боламыз.